Армағайын, ұлттық арнада қарекет бағдарламасы. Тәуелсіздік алғанымызға биыл 27 жыл болды. Осы мерзім ішінде бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, қатар тұрып қызмет етер. Біріне бірі бұлдан бас, біріне бірі бұраттарт бас, біріне бірі демеу болатын ауыз бірлікті қоғам құра алдық па? Береке бірлігімізді бұдан да арттыру үшін болашақта не істеуіміз керек? Әңгіме осы туралы алдымен Хәкім Абайдың 6-шы қара сөзіне үңілейік. Қазақтың бір мақалы, өнер алды бірлік, ырыс алды тірлік дейді. Бірлік қандай елде болады, қайтсе тату болады, оны білмейді. Қазақ ойлайды, бірлік ат ортақ, ас ортақ, киім ортақ, дәулет ортақ болсы екен дейді. 21-ші ғасырдың жастары отыр. Бірлік туралы сұрақты алдымен сіздерге қоямыз. Бірлік дегеніміз ол жұмылған жұдырық. Менің ойымша бірлік деген адамдар бір-біріне жан ашып, бір елді көтеру үшін соның барысында жұмыс істесе, бірлікпен, татулықпен өмір сүретін болса, Қазақстан деген елді өте биік дәрежеге жеткізуге болады. Рахмет. Жалпыға бір сұрақ. Біздің қоғамда бірлік бар ма? Бар дегендер қол көтерсін. Бәрі бар дейді. Біздің кейіпкерлеріміз бар. Кейіпкерлеріміз туралы әдеттегідей сюжет көреміз. Олар кімдер? Олардың бірлік туралы хабарға олардың қандай қатысы бар? Көрейік. Әр адамда дос керек, қасына бір сонда бір сенімді бір адам керек болады. Бір-бірімізді көрген кезде бір жылулық болды ма, бір-бірімізге деген сенімділік бойымызда тұрды ма, сондай мәселелер бізді жеңді деп ойлаймын. Әлінгі дейін, міне айттым ғой, бір нан болса соны, жартысын мен жеймін, жартысын бақыт жеткізіп, әлінгі дейін деп көп адам соған таңғалады. Сондай сенімділіктің арқасында осылай дос болдық, сондай адалдықтың арқасында жүрегіміз, тазалықтың арқасында бір-бірімізге деген осындай сенбестіктің бәрін жеңдік деп ойлаймын. Маған қарағанда оның мінезі өте байсыз, жұмсақ, жуас. Бізде ең бастысы ортақ нәрсе ол адалдық. Бірге жүріп, бірге тұрып жүргеннен кейін, ойымызда бірге шыққаннан кейін, көп нәрсені екеміз бірге ойлап, бірге талдап, жаңағы не болса да, бір ол кішігірім бір тірлік болса да, біз екеміз оны көп уақытпен ойлап, жаңағы талдаймыз. Сондықтан міне ең үлкен жаңағы үйіміздің жаңағы жобасы да бірдей болды. Алған жеріміз де бірдей болды. Оның үстіне алыстамайық деп, көрші болып, жаңағы жақын болып тұрайық деп, екі үйдің арасында өздеріңіз көріңіздер, қақпада жоқ жаңағы, сондай болса екен деп жасадық. Қазақта айтады ғой, досты періште қосады деп. Сол періште қосқан достар деп ойлаймын. Өйткені бауырлар біріге май жатқан кезде екі дос бірге осындай бірге кәсіп ашып, кәсіптерін дөңгелетіп, керемет жұмыс істеп жүр. Біз кейіпкерлерімізге бірнеше рет ораламыз, тақырыпқа қайта келейік. Абайдың сөзін жаңа бердік. Абай сол кезде қазақты сынайды. Бұл қазақ ат ортақ болса екен, ас ортақ болса екен, киім ортақ болса екен, дәулет ортақ болса екен деп ойлайды дейді. Сөйтетте ол ортақ нәрсе малға ортақ болмау керек, ақылға ортақ болу керек дейді. Қазір мен осыны жастардан сұрасам, ақылға ортақ не деген деп айтсам, көбісі жауап бере алмауы мүмкін. Солай ма? Бірақ ағалар білер. Абайтанушы ағамыз отыр, жазушы ағамыз отыр, саясаттанушы отыр. Осы Абай айтқан ақылға ортақ деген не сөз? Бірлік пен тірлік қой енді тақырыбымыз. Бұл өте былай күрделі тақырып. Оған жаңағы Абайдың бір сөзімен ғана шектеліп қалуға болмайды. Бірлік деген ең алдымен отбасында басталу керек деп ойлаймын. Егер отбасында
ол бірлік болмаса, татулық болмаса, ол бүкіл басқа жердегі бірліктен, татулықтан пайда шамалы. Екінші, сол жердегі ағайындардың ауызбіршілігі. Одан жоғары өрлеп кесек, мына республикалық мемлекеттік деңгейге келет ауызбіршілігі, тірлігі мықты ел болды. Сондықтан да бұл бүгінгі тақырып өте жан жақты, өте отбасынан басталып, бүкіл отандық дәрежеге көтерілетін тақырып, Абайдың айтып отқанда осы. Рахмет. Рахмет. Иә. Темірхан Тебегеновамыз Абай танушы. Бірліктің арқасында біздің халқымыз талай нәрсені игерді. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Қараңыз, төртеу түгел болса төбедеген алады, алтау ала болса ауызда кетеді деген айтқан қазақ, отбасындағы бірлігі, ағайыншылық бірлік, одан кейін мемлекет ішіндегі бірлік. Осыны жасай отырып біздер ел арасында болатын ел ішіндегі қақтығыстарды, жер дауы, жесір дауы, құн даулайтын жан мәселелер, соның бәрінде билердің, шешендердің, даналардың арқасында бірлікке алып келіп ақыр шешкен. Яғни ағайынның аздары болса да безер жоқ дейтін ұлы ұстанымменен біздер өзімізді сақтап өсімге жеттік. Жеріміз кең байтақ, халқымыз саны неше түрлі жағдайдың әсерінен азайып кетіп, Құдайға шүкір иықтасып тұрмыз әлемменен. Бірлік бізде өте көп. Тіпті әрбірден соң мынау ұл мен қызға қатысты бәріміздің, сіздердің де бізде атамыз бар, әжеміз бар, үш жұрты бар ғой бәрінің. Үш жұрттың бірлік арқасында өз жұрты, нағашы жұрты, қайын жұрты, солардың бірлік арқасында ұрпақтар өсіп өркендеді. Осының бәрін айтып келгенде тәуелсіздіктің 27 жылын дұрыс айтып тұр. Біз тәуелсіздіктен айырылмау үшін қазір сол ата бабалар ұстанған, біз қазіргі мына рухани жаңғырудағы ұлттық код деп тұрмыз ғой, сол ағайынның азар болса безер жоқ дейтін жаңа екі кәсіпкер жақсы көрсетті. Қандай жағдайда да жамандыққа қимайтын, бірліктен айырылмайтын ұстаныммен жүрмесек біз тәуелсіздікті нығайта алмаймыз. Абай атамыздың қара сөзіндегі бірлік дейтін мәселенің аса өте өзекті екендігін, қандай жағдайда болмасын біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос дейтін Абай атамның өлеңіндегі хакімнің ұстанымменен байтақ қазақ даласының барлық түкпірінде ол қыздар бір біріне дос, жолдас, бауыр қалпында өмір сүргендігі бірлікке жеткізеді. Ағасы, мен ақылға бірлік дегеннің жауабын білгім келеді. Біз жастарға мұны түсіндіріп беруіміз керек. Малға бірлік емес, ақылға бірлік болу керек дейді. Не бұл өзі? Жалпы мынау бірліктің принципі болу керек. Керекті құндылық, тиісті құндылық болмаса, бірліктің керегі жоқ. Яғни сіз айтып отырған құндылықтар бірлігі, Абай айтып отырған. Иә. Yeah. Идея төңірегінде бірлік. Мысалы, енді тарихтан мысал келтірейін. Иә. Yeah. 90 жылдары Қазақстан реформа жасады. Нарықтық реформа. Өте ауыр реформа болды. 94 жылы бір жылдың ішінде 500,000 адам көшіп кетті. Қандай ауыр болса да қазақ мемлекеттігін сақтағысы келді. Бұл үлкен құндылық болды. Анау ауыр реформаға келісті. Ал 2001 жылдан бастап реформа жұмыс істей бастады. Абыройға қарағанда реформа, оңшыл либералдық реформа дұрыс болып шықты. Оның үстіне мұнайдың бағасы көтерілді. Біздің республика 5 есе өсті. Яғни біз сол кезде сол құндылық деп таңдап алдық та, соған шыдамдылық танытып. Бірақ мақсат дұрыс болып шықты. Дұрыс болып шықты. Ақылға бірлік деген не? Соған біз жауап бере алмай қалдық. Көтерілген мәселе Абайдың ақылға бірлік дегені. Бізге ақылға бірлік деген бір мақсат қойып, соған бүкіл жаңағы халықтың бірлесуі. Еліміздің алдына қалай мақсат қоямыз, соны бәріміз бірлесіп жұмыс істесек, Абайдың айтып отқан ақылға бірлік деген осы. Яғни ағасы, мейлі ол кішкентай ұжым болсын, yeah. бір мақсатқа біргетін болса, бірінің бір аяғы шалмайтын болса, өсек айтпайтын болса, бір бірін жамандамайтын болса, қызметке таласпайтын болса, осы Абай айтқан ақылға бірлік деген осы. Абай осыны айтып отыр. Екі жігіт, екеуі дос. Үйді де қатар салған, малды да қатар алған. Бір іс жасайтын болсақ, көбіне өзіміз ғана жасасақ, өзімізде ғана болса дейміз. Бұл кісілерге таң қалып тұрмын. Неге үйтті екен? Сюжет көреміз. Біріміз екі кәсіп аштық. Бір кәсібінде өзіміздің кәсібіміз мына жердегі осы орталық, оқу орталығын аштық. Бір кәсібіміз осы. Екінші, өзіміздің бірге жасап отқан кәсібіміз бұл ауыл шаруашылық көлеміндегі малмен айналысып, мал өсіріп, қожалық ұстап, адамдарға жұмыс беріп, сондай
жұмыс істеп отырмыз. Ассалаумағалейкум. Уалейкум. Байжалай. Болат. Аман есен өзі. Аман. Бір несие алып, кепілдікке үйлерімізді қойып, квартираларымызды, пәтерлерімізді қойып, бір жұмыс ашайық, бизнес ашайық деп ойланып, талай ойланған күндеріміз болды, түндеріміз болды. Сөйтіп, екемізді үйге барып, өзіміздің жұбайларымызбен ақылдасып, соның ортақ ойға келдік. Бұл салада идеяларым болды менде. Ал енді мына мал шаруашылығы жағында, ол жерде толық бақыттың идея бар. Біз тұз әкеліміз керек, бір тон тұз әкесінде жетіп тұрамыз. Жеткен ақшамызға базардан барып бұзаулы сиырлар алдық бірінші. Сол алғашқы жылы бұзаулы сиырлар бірге жүріп өнімін алмай, бұзаулар үлкейді сол жылы. Сол бір бас, екі бас болды, екі бас, үш бас болды, сөйтіп ақырын міне 8-9 жыл болды. Үлкен бір мәселелерін бәрін екеміз бірігіп жасаймыз. Бірігіп, бірдей болсын деп, екі жаққа да бірдей болсын, ешқандай не болмасын, кемшілік болмасын деп сөйтіп бір тапқан жобамыз да сол. Алғашқы қадам қалай қалыптасты, әлі күнге дейін солай келе жатырмыз. Бұл жерде мен басшымын, мен сен екіншісің, бұл жерде мен ойлап қойдым, менің ойым болған дегенде мәселе туындаған емес. Әрқашан кімде ой болса, соны ортаға саламыз. Сол ойымыз жетістікке жетсе, бірге қуанамыз. Абай айтқан ақылға бірлік сол кездегі қайтсек ел боламыз, қайтсек жұрт боламыз, қандай ортақ идея тұрғысында біз біргеміз деген нәрсе еді ғой. Бабаларымыз армандаған тәуелсіздікке, егемендікке қол жеткіздік. Енді қазақ қоғамын, қандай ортақ идея біріктіру керек деген сұрақ туады. Біз қазір есімізді жиып, әлемнің дамыған елдерінің қатарына қосылсақ дейтін мақсат мұратымыз бар. Ол бір ортақ идея дейік. Тағы да не біріктіру керек бізді? Осы қазір қазақ қоғамын біріктіріп ұстап тұрған не? Классикалық нарық болу керек. Жаңағы колхоз болайық, бірігейік, бірге жұмыс істейік жоқ. Мүдде меншіктігі болу керек. Өзім дегенде өгіздей күшім бар деген принциппен. Екінші либералдық құндылық. Егер де мен жағы кез келген ойлар мен, кез келген идеямен мен келіспеймін. Сондықтан жағы биліктің үш тарабы бар. Олар талассын, керек деңгейде принципиалды сот билігі келіссін, келіспесін, тежесін. Парламент талқыласын, атқарушы билік тең дәрежеде жұмыс істесін. Сондықтан жағы тек қана бірлік керек деген дұрыс емес. Әділ талқылау, нағы батыс қоғамдары озық. Бір ұсақ түйек деген нәрсеге қатты шайқасады. Бір ойдан ойлағанда бір ой, бір берекесіз деп ойлайсың. Іс жүзінде ол принципиалды мәселелер. Пікір талас болу керек. Пікір талас болу керек. Бірлік деген сөз. Мүдде талас. Дұрыс болсын, дұрыс болмасын бас изей беру емес. Мүдделер таласы. Ол не үшін деген кезде, мысалға ол әділдік үшін бе? Құқықтық сауаттылық үшін бе? Либералдық құндылықтар үшін бе, сіз айтып отырған? Яғни биліктің бір тарабы жеңіп кетпеу керек. Жаңағы қазақта бір консенсустық демократия болған. Мысалы, көрші мемлекеттерде диспотия болған. Бізде консенсустық демократия болған. Ал сондықтан қазақтың жері нағып кеңдеген сұраққа қазақтың батырлығы емес. Бізде консенсустық демократия болды. Осы жексенбіде екінші айналымның нүктесін қояр сәт жетті. Әдеби орындаушылық деңгейі күтті. Саланы орындаған сияқты. Көркемдік орындаушылық жағынан құрғақтау болған сияқты. Біразда балы кеміне қалды. Ол рас. Қазақстан ұлттық арнасында. Мен қазақпын мега жобасы. Ақырын жүріп анық бас, бұл нақыл саясат үшін негізгі ұстаным. Жиһан саясаты қысқа күнде 40 құбылып тұр. Геосаяси, геоэкономикалық, геостратегиялық мүдделер қақтығысы үдей түсті. Жуан жұрттар арасына сыналай қонған бізге қайтпек керек. Бір мінберде ой қосайық, пікірлесейік, тоқтамға келейік. Мінбер саяси ток-шоуы.
жерімізді ұстап тұрған бірлік ол ұлтымыздың рухы ұстап тұр. Сіз солай болу керек дейсіз ғой. Yeah, солай, солай болу керек және солай ұстап тұр деп ойлаймын мен өз басым. Мысалы біздің рухымызға, немізге қатысты жерлерде біз ешқандай ақы дәметпей-ақ, ол жерде мал дүние болмаса да біз сол майданда бірге боламыз. Хабардың соңында келеміз. Тура сіз айтқан нәрселерді тізбелеп айтсақ болатын шығар. Тағы да кейіпкерлерімізге оралайық, ағамыздың айтқан сөзі бар. Дәулет дейді, байлық дейді. Бір адамға көп дейді, екі адамға аз дейді. Бұл кісілер қалай бөлісіп жүр, қалай бір-біріне сеніп жүр? Үлкен сұрақ. Көреміз сюжетті. Дос деген түсінікті нәрсе, жақын деген түсінікті нәрсе, туыс деген түсінікті нәрсе. Бір жатырдан шықпасақ та Алланың қосқан бір жақсы азаматтарымызды көремін. Бақытты мысалы, дос деп айтсам бір алыстатқан сияқты боламын да өзімді. Бұл маған жақын. Бұның сыры адамның бір-біріне деген сенімділігі алғашқы, адалдығы, жүрегінің ағы. Қиналған кезде қиыншылығыңа ортақ болып, қуанған кезде қуанышыңа ортақ болатын адам деп, соның арқасы деп ойлаймын. Кейде бір әйелдерімізді қызғанып қалуы мүмкін. Бір-бірімізбен жүргеннен кейін енді айтады ғой, сен өзі екеуің 18 сағат бірге болсаңдар, 8 сағаты бізбен сіңдер, сендер бір-біріміз бір мына сенбі, жексенбілерде кейде болып қалады. Көре алмай қалсақ жүреміз деп жаңағы қайда кетті, бауырым қайда кетті, досым қайда кетті деп. Тарихшы Зира Төленова отыр ортамызда. Тарихқа көз жүгіртейікші. Қазақ ұлт ретінде қалай ұйысты? Не үшін ұйысты? Қарап отырсаңыздар, өзі Абайдың өзінің мынау бірлік пен тірлікке неғылған сөзінің өзі қазақтың даналығына негізделіп соны талдай отырып берілген нәрсе ғой. Ал енді тарихқа көз жүгіртетін болсаңыздар, қараңыздаршы, Абайдың осы сөзінің өзі қайдан шықты? Ол неліктен осы алтыншы қара сөзді? Егер дұрыстап тереңірек көз жүгіртетін болсақ, жаңа ағамыз да айтып кетті ғой, мынау ел арасындағы бірлік жоғары тұру керек. Өйткені Абайдың өзінің осы сөзді жазуына алып келгенде, егер естеріңізде болса, Абайдың өзі болыстық сайлауға қатысты. Одан алғашқы кезеңде, бастапқы кезеңде болыстық сайлауда ол дауыс жинай алмай, ағайынның арасындағы араздықтан барып болыстыққа өтпеген кезеңдері де болды. Міне, сол кезде барып ағайынның арасындағы бірлік пен тірліктің неден шығатындығына көз жеткізе отырып, қазақы қоғамдағы ортада бірліктің жоқтығына, ауыз бірлігінің, идея бірлігінің жоқтығына көз жеткізді. Өйткені бізде қазақтағы бар әлгі не бар ғой, атым осыса да ағайынның атынан гөрі көршімнің аты өссін деген нәрсеге басым болды. Тіпті Абай осы қоғамдағы, сол кездегі қоғамдағы бірліктің жоқтығына, болашақ үшін ешбір тірліктің жоқтығына күйінгендіктен сол ойының барлығын сенатқа қат деген несінде түсіндіріп кетті. Неліктен бұл елді арасындағы бірліктің жоқтығын? Солай ма? Бір деңіз. Ал екіншіден алғанда тарихи бұлай осы мынау жаңа ақыл бірлігі дегеніміз не дегеніміз? Бұл ақыл бірлігі дегеніміздің өзі сана менен идея бірлігінде туындайтын дүние ғой. Ал кешегі мысалы әлемді дүрілдеткен Алтын Орда неліктен бір күйреп шыға келді? Міне бұнда ең алдымен бірліктің болмауы таққа талас жік салды. Таққа талас мансап бұл. Яғни мансапты үстем қойған жерде бірліктің де тірліктің де болмайтындығын біздің қазақ даласындағы мемлекеттік даму жолдары көрсете білді. Ал енді одан бері де біз одан бергі қазақ даласындағы көп тірлікке тоқтамай-ақ қой, жай ғана мынау алаш кезеңіне келеге, алаш кезеңінде қазақ қайраткерлері біз қазақ қоғамын мына ұлтты біріктіреміз, ұлтты үйістіру жолында тірлік қылды. Солай емес пе? Солай деп алаш түбінде өлсек бір шұңқырда деді. Бір жолда өлеміз деп тірлік қылды. Бірақ тағы осы алаш партиясының өзінің мына алаш қайраткерлерінің ортасындағы идеяға жік салған нәрсенің бастауы қайда жатыр? Көз жүгіртіп көрейік. Ең алдыменен олар басында барлық жарғы құрылды, не қылды? Ең алдымен ана омбыда бірінші қазақ съезіне қатысатын кезде кеше сол алаш жолында жүрген тайқып шыға келді. Неліктен? Өйткені дәл сол съезге делегат ретінде кешегі 1916 жылғы ұлт азаттық көтеріліс кезінде қазақты, жалпы қазақты қыруға мүмкіндік берген, соларды қара тізімді жасап беретін бай болыстар малдың, мансаптың арқасында сол съезге делегат болып, сол съезге
қатысуға мүмкіндік алды. Тізімнің басында кешегі қоғам үшін күрес жүргізіп отырған қазақтың оқыған зиялыларынан бұрын ана бай болсын. Оның өйткені мансабы жоғары, оның қолында мал болды. Өйткені Абай айтпақшы, ол мансапты да барлықты да анау жиған терген балына, малына, байлығына сеніп сатып алды. Ал бірақ ол жалпы қазақ қоғамы үшін не істеймін деген сұраққа жауап берді ме? Сол сайланған депутаттар жоқ. Yeah, солар сатып алған мандаттарының кесірінен іріткі түсті. Соның кесірінен ақыр аяғы сол алашордашылардың түгелге дерлік бәрі бір шұңқырда қалды. Қараңыз, енді қараңыз. Алтын орданы айтыңыз таратқан кезде не болды? Я, ол сұлтандардың балалары, өздері төрелердің билікке таласып ақыр аяғы. Бірақ Абылай 300-дің басын қоса білді ғой. Алаш қайраткерлерімен кешегі Абылайдың тұсында қазақтың бәрін біріктірген ана жауға шапқанда да бір қолды мың баланы біріктіре алған идея не еді? Не еді? Рухнет. Бұл ең алдымен ұлттық ұйымдастыру, яғни мемлекеттілікті қалайда сақтап қалу. Мемлекеттілікті сақтау үшін ең алдымен сен тіліңді, жеріңді, рухыңды өлтірмеуің керек. Сонда ғана біз мемлекеттілікті сақтап қала аламыз. Мен сонда ғана бірлік, ал тірлік дегеніміз не? Ал тірлік мемлекеттік жолындағы күрес. Күрес. Егер ашық айтамын. Мен екі халықтан мысал келтірейін. Қазақта бір қасиет бар. Ол элитада жоқ болуы мүмкін, бірақ қазақта бар. Ол принцип. 29-32-33 жылы Қазақстанда масқара ашаршылық болды. 34-ші жылы мен демографпын. Қазақтар қайтып келе бастады. Әрине жағдай жақсарған жоқ. Бірақ атамекенді бос тастауға болмайтын ды қазақтың қарапайым отбасылары білді. Ол элита емес алып келді, келіңдер қайтыңдар деген. Ал енді басқа бір принцип, басқа халықта бар принцип бар. Мысалы армяндар былай деген принцип бар. Қайда тұрсаң да өзің білесің. Бизнесіңді дөңгелете бер. Ресей болсын, Америка болсын, басқа жер болсын. Бірақ Арменияға көмектес. Армения. Кезінде, бірақ оның нәтижесін айтайын. Қазақстан әлемде территория жағынан 9-ші орын, ал Армения тарылып-тарылып келіп, қазір 3 миллион ғана, кеше ғана 3,5 миллион тұрған. Қазір 3 миллионнан кем. Олар көмектесіп атыр. Бірақ оның үстіне жағы көрші елдің ішкете жерін тартып алды. Сондықтан менің ойымша, біздің басқа елдер туралы айтпайым, қазақтың ішінде формула бар. Сақтап қалу, атамекенді бос тастамау, қандай ауыр жағдайда болса да, кеше ғана жартысы қырылған, енді қайтып келіп, Қазақстанды, қазақ жерін ешкімге бермейміз деп, қайтып келіп, жеңілдік болатынын білмейді, болатын болмайтын белгісіз. Бірақ атамекенді сақтау принципі қазақта бірінші орында болды. Дұрыс. Сол жерде тұрып қайтып келу сырттан көмектесу емес. Дұрыс, дұрыс. Ер туған жеріне ит, тойған жеріне де бір ауыз сөзбен айтқан. Аға, қосарыңыз бар ма? Бүгінгі сөзіміздің арқауын алып отырған ана киносюжеттегі жағдайға қатысты бір айту керек. Алтыншы қара сөзде бағана көрсетті экранда білесіздер. Тамақ ортақ, киім ортақ, ас ортақ, ат ортақ. Дейтін ол бірлікке келмейді дегенді Абай атамыз айтты ғой. Енді бірге екі жігіттің көріп тұрсыздар. Кәсібі ортақ, тірлігі ортақ, барлығы. Бірақ осы жерде біз дана халқымыздың айтқан сөзі бар. Есепті дос айырылмас деген. Бұл екі жігітті не біріктіріп тұр? Тап осындай тағы да мыңдаған жігіттер жүр. Екеуінің ойында, дүниетанымында бір ортақ, бір біріктіретін теңдестік бар. Бірлестік бар, деңгейлестік бар. Не бірақ ол? Не? Біреу таяз болса, біреу уақымызды бірік біседі. Осы жерде Абай атамыздың тағы да бір өлеңіндегі тармақтар түседі. Талап, еңбек, терең ой, қанағат, рахым ойлап қой. Біреуінің ертең алып кеткен жұмысы сәл ақсап қалса, екіншісі іліп алып кетіп, соны қанағатпен лестіріп, бірін-бірі көмкеріп, бірін-бірі жабатын ой бірлігі, ақыл бірлігі осындай үлкен даналыққа негізделген ойлар келетіндік айтады. Дұрыс. Егер де бұл кісілер малға бірлік болатын болса, онда баяғыда екі жаққа ажырап кететін еді, таласатын еді. Менікі көп болды, сенікі аз болды. Ақшаға бірлік болатын болса, сен көбірек алып қойдың, мен азырақ алдым деп тағы да бірлік болмас еді. Сіз тура таптыңыз. Бұларды біріктіріп тұрған жоғары бір идея бар. Не бар? Оны біз әзірге білмейміз. Бірақ сол ақшаны қалай бөледі екен, маған сол қызық болып тұр. Көп адамдар, енді арамызда таныстарымыз да бар, енді жасыратын жоқ, туыстарымыз да бар. Көбі сұрайтын бір сұрақтар болды. Жарайды,
жұмыстарың бір, кәсіптерің бір, ақшаны қалай бөлсестер сендер сонда? Жаңа бәрін сұрайтын мәселен қарап отсаң сол. Енді ол сұраққа ең ол обастан біз обастан ақ өзіміздің жаңағы мінезімізге, өзіміздің достығымызға, адалдығымызға сеніп келістік. Біреуге өтірік, біреуге шын дейді ғой, ол бізде соңғы бір неде тұратын сияқты жаңа. Ақша керек пе маған мысалы, мен алам. Көбірек керек болып қала ма, мен көбірек алам. Бұған көбірек келем бола алады. Бізде бәрі теңге бөлінеміз. Бірінші кезекте бізде не тұр? Бірінші кезекте бізде алға қойған мақсатымыз бар. Сол мақсатқа жету үшін арамызда ақша тұрмасын деп келісіп, ақша бізде соңғы орында деп айтсақ болады. Біреулер айтады, бір туған бір бауырлар бүйтіп жүре алмайды дейді. Туған жаңағы бір әке бір шешеден туған балалар адамдар үйтіп жүрмейді, сендер қалай сөйтіп жүресіңдер дейді. Екеуміз қандай күймен, қандай термен тапқан мысалы ақшаны мен өз мойныммен шешем деп ойламаймын, арманда солай деп ойлаймын. Біздің айтамын, бізде енді олар енді арада бірдеңке қоятын шығар деймін де, жаңағы бір шектеу ме екен, араларында бір келісім бола ма екен, бізде ондай жоқ деймін, бізде бәрі шешіледі. Бір ортақ мақсат бар деді, ортақ жұмыс бар деді, ақша соңғы кезекте деді. Оны содан кейін сұрармыз. Аға, тағы бір сұрап алғым келеді. Жалпы береке бірлік болу үшін мына екі кейіпкерімізден көріп отырғандай, адамдар бір-біріне сену керек. Өзара сенім болу керек. Бірлікке әкелетін осы нәрсе ғана. Солай емес па? Осы сенімнің, қоғамдағы сенімнің іргетасы не болу керек? Ең алдымен мына екі жігітке қызығып отырмын. Ішінде ол ақыл бірлігі идеясы біреу болған. Енді 10 жылдан кейін осыны бір қайтадан хабарға шақырсаң деп ойлаймын. Енді бұндай жағдайлар, мына адам жасы өскен сайын, ақшасы көбейген сайын, оның өзінің қарай жаңағы мықтылығы арта түседі де, нағыз сынақ болады. Егер 10 жылдан кейін осы екі жігіт дәл осындай болып қалатын болса, онда ол шынайы жаңағы дос, шынайы ақыл болады. Мен ойлаймын, соған тілектеспін. Бір 10 жыл өтті, 10 жыл аз дейсіз ғой әлі. Жоқ, 10 жылдан кейін осыны қайтадан шақырып, 10 жылдан кейін дейді, 10 жылдан кейін бір хабар жасауға болады. Ал енді мен жалпы мынау бүгінгі жағдайда мынау біздің ең үлкен әңгімеміз, біздің Қазақстан деген ел осының бірлігі, осыған халықтың сенімі. Мен енді жаңағы осы мынау шетелдігіменен дүниежүзі қазақтар қауымдастығында 25 жыл істедім, сондықтан бұның былай жағдайын жақсы білемін, сырттағы ағайындарда. Енді бүгінгі, дәл бүгінгі жағдайда жасыруға болмайды, халықтың сенімі бұл экономикалық жағдайға кеп тіреліп жатыр. Экономикалық жағдай жақсы болатын болса, жүз жерден жаңағы патриоттықпен, андай-мындай жақсы сөздермен, қазақ болу керек дегенді айтқанмен, ол экономикалық жағдай бұл сенімділікке белгілі бір дәрежеде ықпал етіп жатыр. Жасыратыны жоқ. Мен жаңағы жұмысыма байланысты, қазір бұл сырттан Қазақстанға қазақтар көп келетін еді ғой. Енді керісінше мынау Қазақстанның қазақтар шетелге көптеп кету басталды. Мына біз әсіресе, мен ойлаймын, бұл бұдан да, мен қазір осыны зерттеп өзім мақала жазып жатырмын, оны мен бәрі материалын қолымда бар, айтсаң былай жаңа көңілге келеді. Сондық бәрінің айтатыны экономикалық жағдай. Сондықтан ең бірінші мынау ауыз біршілігіміз, халықтың сенімі, егер экономикалық жағдай қиындап кетсе, мысалы қазір білесіздер, Европадағы ең үлкен мәселе не? Бұл мына босқындар мәселесі. Ең Германия сияқты, Франция сияқты ең мықты мемлекеттер соларға тосқауыл қоя алмай жатыр. Қаптап жан жақтан елінің экономикасы құлдырағасын кетіп жатыр. Сондықтан біздің болашақтағы дамуымыздың, ауыз біршілігіміздің мықтылығы бұл экономикалық жағдайымызға келіп тіреледі деп ойлаймын. Дұрыс, бұған келісуге болады. Бұған келісуге болады. Тағы бір нәрсе бар. Мынау жалпы қоғамда кейбір құрылымдарға адамдардың сенімсіздігі бар, сенім тартпайды. Мысалға бір неге екенін білмеймін, кейбір құқық қорғаушыларға бәрібір дей демейік, көпшілік бір сенімсіздік білдіріп жатады. Білім саласына байланысты да сенімсіздік білдіріп жатады. Сонымен бірге денсаулық сақтау саласына байланысты да бізге көп адамдар шыққан кезде айтады, мен мына біздің жақтың дәрігерлеріне сенбеймін, біздің облыстың дәрігерлеріне сенбеймін, бізге бір мықтыны тауып бер деп
оған да сенімсіздік білдіріп жатады. Ал бұл осы сенімсіздік біздің қоғамның бір береке бірлігін ажыратпай ма, Әзімбайға? Менің ойымша толық бірлік мафияда болады. Құдай оған жібермесін. Иә. Yeah. Сондықтан сенімсіздік өте жақсы қасиет. Тексерген, қайта елеп шыққан, есептеп шыққан, жағы бір рет емес, бірнеше рет. Соны жасап отырған элиталық топтар білу керек. Оны 40 рет тексереді. Сондықтан тек қана ауызбіршілік, қадағалаушылықтың бар екенін көрсету керек. Сондықтан біз жағы ымырашылдықтың қауіпті жақтарында көруіміз керек. Көруіміз керек. Яғни оны қайта сол сенімсіздік соны тексеруге, соны жақсартуға үндеу керек. Оған бола сендер сенбейді екенсің деп қоғам бөліктеніп кетпеу керек. Яғни бір ортақ идея, мүдде тұрғызу. Сондай механизм болу керек. Тұрақты механизм. Тұрақты саяси механизм болу керек. Қазақстанның мүддесі қандай болу керек? Яғни қалай қорғалу керек? Ұлттық мүдде, барлық қоғамда коррупция бар, соны тежеу керек. Бірінші, барлық қоғамда бар, бізде ғана емес. Дұрыс. Жағы тіпті көкесі бар. Тексеруге болмайды, сұрауға болмайды. Әрине ондай жерде жағы неше түрлі коррупциялық, егер де қайта-қайта тексере беретін болса, онда жағы ұрлаудың да мүмкіндігі де болмай қалады. Коррупцияға жол берілмейді. Мысалы, Меркель бір күні Америкаға ұшып барыпты. Сонда ұшақтан түссе, барлық корреспонденттердің сұрағаны, сіздің немереңіз билет алды ма, соны көрсетіңіз деген. Басқа мәселе құрып кеткендей. Бірге ұшып барған ғой немересі. Иә, немересі бірге алып барған ғой енді. Енді жағы тегін жүруге болмайды екен. Тегін тек қана Меркельдің өзіне. Міне, көрдіңіз бе? Яғни жаңағыдай кейбір нәрселер бар, оны қоғам тежеп отыру керек. Сіз жемқорлықты қоғам және институттар. Иә, институттар жемқорлықты айтып өттіңіз, сонымен бірге елбасы биылғы жолдауында айтты. Мына бюрократияны шегеру туралы, бюрократияны азайту туралы. Егер керек болатын болса, артық адамдардың санын қысқартып, оның ақшасын басқа бір өз ісіне жауапты қарайтын адамдарға бөліп беру туралы. Яғни мемлекет әуел бастан күресіп жатыр, айтып жатыр, бірақ бұл үнемі жалғаса бере ме? Жоқ, бір күні толық аяқтала ма? Сіз айтасыз, жемқорлықты жеңген мемлекет жоқ дейсіз әзірге. Мысалы, жаңағы керемет реформа жасады дедік 90 жылдары, бірақ 14-15 жылдары бізде экономикалық қарқын түсіп кетті. 16-17 жыл жақсы болды. Бірақ қоғам элита қайта-қайта екшеп талдап отыру керек. Бұл не уақытша үрдіс па, кінәрат бар ма дегендей. Сондықтан әр нәрсенің өзін ғылыми, сонан кейін адами, тағы басқа талдаулар болу керек. Дұрыс. Біздің ұлтымыз өз жалпы бір мүлде бөлек, өзінің ішкі бір қасиеті бар халық қой, қазақ халқы. Енді ұлт жайлы көптеген сөздер айтылады, кейде бір ақын жазушылардың өздерінің бір мезеттегі бір ортадағы көңіл қалған кездегі көңіл күйінің көшірмесі өлең болып тууы мүмкін, қара сөз болып әңгіме болып тууы мүмкін. Сол кезде кейде ұлттың атына әділетсіз сөздер айтылып жатады. Қазақпыз осындай едік, қазақпыз мындаймыз, ой қазақ деген солай ғой деген сөздер айтылады. Жалпы мен осы пікірге қарсымын. Егер әкім біздің халқымызда шын мәніндегі ішкі бір ұлылық сезім болмаса, ол бәрін уақыты келсе бәрін қайырып қойып, малын да жанын да қайырып қойып жаңағы осы елін сақтап қалуға, жерін сақтап қалуға құлшынатын өзі ішкі бір қасиеті бар. Мен ойлаймын, осы елді біріктіріп тұрған сол қасиет, ол бәрібір ертеңге деген сенім бар, мынау болмай жатқандарды көріп отыр, түзелетіне де сенеді мысалы. Оны түзейтін ұрпақтың болатынына да сенеді. Сондықтан мен ойлаймын, үлкен сенім ұстап тұр біздің қоғамда. Біз айтып жатырмыз ғой, дүниеге бірлік пен ақылға бірлік жайлы. Мысалы, мен жастармен жұмыс жасаймын, сол кезде жастар келеді де, біреулер бұл істен не пайда бар дейді мысалы. Көрдіңіз ба, пайда жайлы ойлай бастайтын жастар бар да. Сосын кейін мен айтамын, бұл жерден сендер ақша таба алмайсыңдар. Бұл жерде мен сендерге медаль үлестіре алмаймын. Бұл жерде ондай пайда жоқ деймін. Егер бұл жерден пайда бар, ол сенің аз да болса дұрыс жолда өмір сүруіңе, сенің болашағың жарқын болуына біз тұлғалармен кездестіреміз, өзіміз білгенімізді айтамыз, жол көрсетеміз, болашағыңа аз да болса сәуле түсіретін осы жерде бір ақылдың ортасы бол. Адамшылыққа бастайтын жол бар бұл жерде деп көрсетеміз. Сол кезде жаңағы түсінген екі түрлі адам болады. Жаңағы пайда дегендері
малға достар кетеді де, ақылға достар қалады. Қазір қазақ соншама жаман халық болмай шықты. Өйткені қазақ отар астында болды. Ал Абайдың кемшілігі ол отаршылық жағдайды сынамады. Сыналса да ол бізге бүгінге жетпеді. Шын мәнінде Абай сол отар болған, бодан болған сол кездегі айналасында халықты сынады ғой. Шын мәнінде біз өмір бақи сол Абайдың кезінде қазақ болған жоқпыз ғой. Одан бұрында біз қандай мықты қазақ болдық. Жаңа сіз өзіңіз айтып отырсыз. Мынандай біз әлемдегі 9-шы орындағы жерді біз жалғыз ғана жаңағы билер институтымен, жалғыз ру басыларымен, жалғыз батырлықпен емдеген жоқпыз. Оны емдену үшін бір ортақ жерге деген махаббат, елге деген махаббат, тілге, салт-дәстүрге деген бір ортақ құндылықтар біріктіріп тұрды. Біздің қазір мемлекеттік саясатымыз тап Хакім абай айтқан бірлікті қатты көтеріп тұр. Естеріңіз бе, 1 мамырда Қазақстан халықтарының бірлік күні ғой, иә? 1 наурызды білесіздер, Қазақстан халықтарының алғыс айту күні ғой. Кімге? Қазақ халқына. Сондықтан бұл өзі бірлік мәселесі, осы саясат күшейе берсе, мемлекет құрушы қазақ халқының нағыз бірліктің ұйтқысы екенде дәлелден түсетініне біз көзіміз жетіп отыр қазір. Шын мәнінде қазақтың төзімділігі арқылы біз толерант деп жүрміз ғой. Қазақ халқының төзімділігі мынау 27 жылдың ішінде сонша қиындыққа көніп, жетпеушілікке, жұмыссыздыққа бәрін төзіп, ақыр мінекей сіз айтып отқан бәрінен қозып кетті деп тұрсыз ғой. Сондай талант пен қабілетпен нағыз бірліктің көтеріп тұрған халықпыз, жас толқын. Сіздер біліңіздер. Әдейі саясатымыздың жағдайында осыны жақсарта түссек, осы бірлікті ұстап отыратын еркектер ме, жоқ әйелдер ме? Әйелдер дейді. Әйелдер дейді. Шын мәнінде аға, сөзіңіздің жаны бар. Ана екі ағайынды мақтанады дейді ғой. Біздің тату болып жүргеніміз, бауырлардың арқасы, бір-бірімізбен татумыз деп. Сендер не әйелдер не білесіңдер деп. Сөйтсе ана екі әйел бір күні бұларды қатырайық, сынап көрейік деп ет асып қонаққа шақырған кезде ертесіне ана үлкеннің әйелі айтады дейді күйеуіне: "Әй, не көрдің, не байқадың? Ана сенің інің алдыңғы сирақты өз баласына берді, алдыда жүрсін деп. Сенің балаңа артқы сирағын берді. Көрдің ба?" десе, анау барып бауырына барып шу шығарып жатыр дейді: "Мен саған көрсетем" деп. Сөйтсе айтыпты: "Не, көрдің бе? Татулықтың тізгінін ұстап отырған біз әйелдерміз. Біз сендерді сынайық дегенбіз. Болды, қоя қойыңдар, енді мақтанбаңдар" деген екен. Білдіремін десе де өзіме. Мен таң қалып отырғаным мына екі достың әйелдер, мүмкін әйелдер шығар. Көрейік сюжетті, иә. Екеміз енді жақсы дос болып, екеміз сондай ішкі дүниеміз бірге, бір-бірімізді түсінетін болғаннан кейін менде де бақытта да ойлаймын, көп анандай ойға келдік енді. Әйелдеріміз қалай танысады екен деп, енді жасыратын жоқ көп нәрсе әйел адамнан да байланысты ғой енді. Олар да бірдеңкеге қырсық қалса, сен оған не дейсің енді? Бір нанды бөліп жей бастағаннан кейін жұбайларымыз қайда барады? Оларды бізді көрді, татулығымыз көрді. Екеуміз бірге жүрсек, көңіліміз әрқашан тоқ екенін көре бастағаннан кейін олар біз үшін екеуі де тіл табысып, екеуі жақсы қазір. Олар да біз сияқты бір біріне жаңағы мінездері жағып, жұптасып, жақын болып кетті деп ойлаймын енді. Достары көп, достарының саны жоқ, Аллаға шүкір, иә. Бірақ та арманның бақытқа деген қарым қатынасы бауырлық қарым қатынас. 24 сағат болмаса да енді 18-17 сағат бірге, шыны керек. Жаңа таңертең бірге кетеді, кешке бірге келеді, бала шағаларын жинап. Сол үйге келген кезде енді жаңа енді екеуі ұйықтауға ғана бір-бірінен айырылып қалады. Абылай қарап тұрсаң, енді шынымен 18-19 сағат бірге жүретін адамдар. Екеуміз жаңағы дос болып, бауыр болып, жақын туғандай болып, арамыздағы, қасымыздағы жолдастарымыз, ағайын туыстарымыз араласып, қазір олар екі елдің, екі жақтың адамдарын туысқа жібердік біз, расын айтқан кезде. Екеуміз де ешқашан бөлмейді де, бір жерде болсақ та біздің де туыс, бақыт жақтың да туысы бірге шақырып, мен де ол жақтың баласы, бұл да бір жақтың баласы болып кетті. Екеуміз екі өңірдің баласымыз, ол Алматы облысы, мен жаңағы шығыс қазақстандық. Кейбір кездерде жүз-жүзге бөлісіп сөйтіп жатады, естіп отырмыз. Мен орта жүздің баласы, бұл үлкен жүздің баласы, жаңа ондай тұрған жоқ, бір қазақпыз ғой. Дос, бауыр, туыс,
бір-біріне кіндігі байланып қалған ең жақын адамдар Арман мен Бақыт бүгін қарекетке қонаққа келді. Кішкене сөйлесейік, білейік бірліктерінің, достықтарының сыры неде екен. Қарсы алыңыздар. Уалейкум ассалам. Қош келдіңіздер. Екеуіңіз бала кезден бері бірге дос шығар деп ойлағам. Олай емес екен ғой? Неше жастарыңызды таныстыңыздар? 35. 10 жыл бұрын ғой? 10 жыл бұрын. Қазір жастарыңыз 45-ке таман келді. Әдетте достық туралы айтқан кезде бір ел арасында пікір бар. Ең жақсы дос ол бала кезгі досың, одан кейін жаңа студент кезіндегі досың, одан кейінгі еңбекте, қызметте қосылған достар ол достық болмайды дейді. Ал сіздерге қарасақ, бұл теореманы жоққа шығарып тастайтындай. Солай болды. Солай ма? Солай. Сіздер бір-біріңізді дос деп санайсыздар ма? Жоқ. Дос деген сөзді жаңа да қайталап айттық қой. Дос десек бір-бірімізді алыстатқандай боламыз деп. Алыстатқандай. Бауыр. Бауыр дейтіндей, бауырларымыз да бар өзіміздің бірге туған мысалы. Иә, олардан одан да жақын болып тұрмыз. Олар қызғанбай ма кейде? Бұған бауырдан көрі ана бір-біріңді жақсы көресіңдер деп. Іштерінде ғой енді. Іштерінде айтпайды көп. Айтпайды. Үйде де бір қатар салдыңыздар. Ортасында қақпа жоқ. Иә. Бірге. Қызметте, жұмыста бірге қазір анау оқыту орталығы да, мал да ортақ. Бәрі-бәрі. Мына ағайын туған, мына қазір қызық ағайындар. Мал бағады бір-біріне, бір ағайынға бақтырады. Содан кейін артынан кейін бірін-бірі көрместей кеп кетеді. Сен менің малымның көбісін жеп қойдың. Сенің малың өседі, менің малым неге өспейді? Сенің малың өлмейді, менің малым неге өледі деп шу шығарады. Сіздердікі қалай? Біздікі енді бәрі ортақ. Енді ол кісілер енді алдыға бір материалдық, финанстық бір нені алдыға қоятын шығар деп ойлаймын. Бізде енді ол мәселе ең артында. Неге? Енді адам ақшаны бірге қойсақ, может бірге жүрмес пе едік, дос болмай бердік енді деп ойлаймын. Сондықтан ең бірінші біз сонда бір жақсы бір-бірімізге қарым-қатынас, бір түсінік, түсінетініміз бір-бірімізді, ішкі дүниемізді түсінетін, жаңағы қиын кезде қасында болатын, қуанышыңмен бөлісетін сондай бір сезім бе деп ойлаймын. Арамызда қосып бит тұрған. Ал енді мына материалдық, мына ақша жағын шынын керек айтсақ, біз ең соңына қоямыз. Ол ең сондай бір басты мәселе емес деп ойлаймын. Маған әлі де нақты жауап керек. Сіздерді достастырған немесе бауыр қылған не нәрсе? Бір нәрседен басталды ғой. Енді адам бір-бірін көріп, жай бала күнінен өскен досыңның өзі қанша дегенмен ол да жақын ғой енді. Бір көріп қалсаң, ол да саған бір жастық кезіндегі сезімді есіңе келтіреді. Енді бұл жерде адамның адаммен бір жарасымды жерлер болу керек қой. Мысалы жаңағы қыз бен жігіт үйленіп жатса да мінезіне сай болу керек деп айтамыз. Бұл жерде енді достық болып бауыр болғаннан кейін екеуміздің менде толмай тұрған қасиетті мен осы арманнан алып отырмын ба деп ойлаймын. Мен ойлаймын екеуіңіз бір-біріңізден айнымайтын шығарсыздар деп. Жоқ. Мен өзімде жоқ қасиет. Толықтырамыз десеңіздерші бір. Толықтырамыз ғой. Может бірге жүріп бір бүтін болып жүрген шығармыз. Жалғыздықтан гөрі. Сондықтан өте жақын болуыңызда себебі сол шығар деп ойлаймын да. Егер қазір дос болмасаңыздар не болады еді өмірлеріңізде? Не нәрсені жоғалтар едіңіздер? Әлде ештеңені жоғалтпас па едіңіздер? Оны енді айта алмаймыз енді. Ол дос болмасақ, меніңше ештеңені жоғалтпаушы едік деп ойлаймын. Тек қана бір сондай бір керекті кезде қасымызда бір-бірімізге болмай қаламыз ба? Жоғалтпаушы бір нәрсе жетіспей тұратын шығар онда? Бір жетіспей тұратын. Жетіспей тұратын еді, иә? Яғни бұл бір өзара сенім. Мына өмір дейтін өзі оңай дүние емес қой. Мәселе қиындықта емес. Әр адам жеке өмір сүре алады ғой. Мәселе кей кезде жаныңды түсінетін, бір-біріңмен сөйлесетін адамды таба алмайсың. Бір нәрсе жұмыс істейтін кезде ақылдасып саған дұрыс кеңес беретін жанды табудың өзі қиын. Сол кезде түсінген ақылды адамдар былай істейтін ой деп ойлаймын. Ақылды адамдар өзімен жаны үндесетін, емін еркін тілдесетін, бірін бірі тыңдай алатын, бірін бірі толықтыратын адамдармен бауыр болады, дос болады. Сонда мына өмірдің қиындықтары да жеңілдейді. Сонда мына өмірдің кедергілерінен өту де әлдеқайда оңай болады. Бақытта 5 бала, менде 4 бала. 2 баласына мен кіндік әке, кіндік шеше болып жүрміз отбасымызбен. 2 баласына? 2 баласына. Менің кенже ұлыма Бақыттар кіндік әке, кіндік шеше. 2 үйдің балалары бізді әке дейді, шешелерін
екі үйдің шешелі аттар, ат жөндерін айтып шеше дейді. Екеуі де бірге? Е, Гүлжан мама, Шынар мама деп жаңа, Шынар шеше деп сөйтеді, балалар сөйтіп жүреді. Балалар да бауыр болып кеткен? Бауыр. Бауыр болып кеткен. Бір ортақ нәрсе бар. Ол жаңағы бір-бірлеріңізді түсіністік нәрсе. Бұл екі жігітке мен аса сенбеймін. Айтыңыз. Неліктен? Біріншіден, мәңгілік достық болмайды. Белгілі бір кезеңге. Екінші, олардың бір мүдделері бар, құпиясы бар. Біз білмейтін. Біз білмейтін. Ол ақшалық мүдде болуы мүмкін. Иә. Міндет түрде альфа бар, бетта бар. Яғни біреу жетекші, екіншісі қостаушысы. Тең достық болмайды. Толықтырамыз деп тұр, бірін-бірін толықтырамыз деп тұр олар. Олар мойындап. Болмайды. Мен сізге келісе алмаймын. Ешқандай альфа болмайық, бета болмайық. Тең дәрежеде сыйласа алатын достықтарды көрдім ағасы. Мына кім сенбейді десе, мен сенемін. Неге? Мен әдейі сұрадым, балалары бар ма деп. Мен де сенбей келдім. Балалары бірінің балалары екіншісін әке деп, екіншісін шеше деп есептегеннен кейін ол оған сенуге болады. Сенуге болады. Оған сенетінім жаңағы екеуінің балалары бірін-бірі әке, бірін-бірі шеше деп айтқаннан кейін оларда бұл екеуінен іштеңе шықпайды. Ана балалары, әйелдері қосылып тұрғаннан кейін осыдан кейін сенуге болады. Жалпы осындай достықты біз жалпы қазаққа көбірек насихаттауымыз керек. Үш күн сынама, үш жыл сына дейді. Сіз екеуіңіз біріңізді қалай таптыңыздар? Біреуің шығыстан, біреуің жетісудан. Бір-біріңіздің осындай деңгейде екеніңіз қалай байқадыңыздар? Қалай осындай жағдайға жеттіңіз? Ең басты алғашқы қауышу, табысу қалай болды? Екеуміз де алғаш кезде мемлекеттік қызметте болдық. Осыдан 10 жыл бұрын. Мен жұмысымды ауыстырып, осы арманның істеп жүрген бөліміне ауысып келдім. Вот сол кезеңнен бастап екеуміз басталды достығымыз. Адалдығын, іскерлігін, болашақ үйлесім табатынымызды сездіңіз ғой, иә? Сездім. Сіз ше? Менде тосырған жоқсыз ба? Бүгін маған неге жақында болсын деген ұсыныс айтты деп? Жоқ, өйткен жоқ. Біздің бөлімге бір жаңадан маман болып келді. Осы досым болып еді. Осыдан бір 5-6 ай бұрын айырылып қалдым. Жаңа қайтыс болып кетті. Маған бір дос керек енді. Бір дос болғанда жай дос емес, бір жетіспейтін нәрсемді бір толтыратын, қасымда бір серік болатын, тіреу болатын, сүйеу болатын бір дос керек деп бақытқа өз мұңымды сөйтіп аштым. Сол кезден бастап екеуміз енді бір-бірімізді сол бір толтырып, бүйтіп бір дос болып, бір-бірімізге сеніп, осы күнге дейін енді жақсы болып, дос болып жүрміз деп ойлаймын. Ара жастарыңыз кім үлкен? Мен үлкенмін, мен 4 жаста үлкенмін. 4 жас үлкен. 4 жас үлкенмін арамыз. Балаларды бірлесе тәрбиелеу, уақытты бірге, кейбір жерлерде бірге өткізу, кәсіпті бірге құру. Яғни түпкі мақсат менің қазір түсінгенім, мына өмірді екеулеп дос болып жақсылап сүру. Дұрыс па? Мына сіздің негізгі достықтарыңыз сол ақыл мен бірлік, идея бірлігіне негізделген бірлік. Яғни рухани, ішкі рухани бірліктің, ішкі рухани дүниенің, рухани байлықтың ұштасуы. Яғни ақылға бірлік деген ол рухани бірлік екен ғой. Иә, мен рухани бірліктің ұштасы. Біз бүгін мына қонақтарымызбен бірге қоғамдағы бірлікті арттыру үшін не істеу керек деп әңгіме айттық. Сіздер де осы қоғамның мүшесісіздер. Қандай ой келіп отыр сіздерге? Не істей аламыз? Алдағы уақытқа сенуіміз керек қой. Сенуіміз керек. Жақсы болады деп. Иә. Бір-біріне жақын болып, бір достықтай бір қарау керек пе екен деп ойлаймын. Сонда бір жақсы болатын шығар. Бір-бірімізге сену керек қой бәрібір. Жастар, құрметті, Абайдың 6-шы қара сөзіне жан-жақты ағаларың, әпкелерің талдау жасап берді. Жері бүтін, тілі, дәстүрі қазақ. Иә, өзіміздің ұлттық рухтағы бір ерекше мемлекетте өмір сүру екен. Соның кішкентай оған қалай барамыз десек, оған бір-бірімізге деген өзара сеніммен, достықпен ғана бара алады екенбіз. Оны біздің кейіпкерлеріміз анық көрсетіп берді. Ағамыз айтты, 10 жылдан кейін көрек деді. 10 жылдан кейін де өмір өте шығар. Осы достықтарыңыз мынау ұрпақтан ұрпаққа үлгі болып қалатын достық болсын. Біздің көрермендеріміздің атынан сіздерге кішкентай ғана сыйлық қабыл алыңыздар. Жеңіс Байгүбеков дейтін мықты суретші. Елдің бәріне сіздер сыйлай бересіздер ма? Сіздерге де бір сыйлық сыйлайық. Рахмет.
мына ұлттық ұлы мұраттарға бірлік қылған жұрт, ол бірінші кезекте тәуелсіздікке, егемендікке бірлік қылады. Ал тәуелсіздікке бірлік қылған жұрт, ол бірінші ортақ мүддеге бірлік қылады. Ал мүддеге бірлік қылған жұрт, ол алдымен Абай айтқан ақылға бірлік қылады. Ал ақыл бірлігіне құрылған мейлі қоғам болсын, мейлі отбасы болсын, мейлі жай ғана достық болсын, ол алынбайтың берік қамал. Оған біздің кейіпкерлеріміздің өмірі дәлел. Қарекет етейік. Ал қарекет түбі берекет. Аман сау болыңыздар.